Балық шаруашылығы қызметкерлері күні қарсаңда Арал Сырдария облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясы балықшылар арасында шағын футболдан турнир ұйымдастырды. Турнир облыстың түкпір-түкпірінен 10 команда қатысты. Балық шаруашылығы аймақ экономикасын дамытушы салалардың бірі Саратсы жобасының бірінші кезеңін іске асыру арқылы аталған сектор алдында үлкен мүмкіндіктер ашылды. Балықшылар алдында саланы дамыту жайын сөз еткен инспекция басшысы турнирге қатысушыларға сәттілік тіледі. Бүгінгі таңда ең жоғары деңгейдегі мекеменің бірден бірі 2017 жылы шілденің 2-шексенбісін үкіметтің қаулысымен балықшылар күні деп белгіледік. Біз содан бері қарай жылда осы балықшылар күнін атап өтіп келеміз. Балық шаруашылығы экономиканың жоғарылауына, ауыл шаруашылығының өсіп өркендеуіне бірден бір ыңғайлы шаруашылық. Турнир қорытындысы бойынша шиелі балықшылар үздік деп танылды. Екінші орында экология департаментінің құрама командасы жеңіп алса, үздік үштікке балық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы Арал филиалының ұжымы енді. Жеңімпаздарға инспекция басшылығының дипломдары мен бағалы сыйлықтары табысталды. Бүгінгі балықшылар күніне байланысты шағын футбол футзалдан жарыс беріп отыр. Өте жоғары деңгейде өтіп отыр. Осыны ұйымдастырған кісілерге көп-көп рахмет. Алғашқы ойынымызды жеңіспен аяқтадық. 8-0 есебінен біз өзіміз шиелі балықшылар құрамасынан, командасынан келіп тұрық шиелінің атынан.